Еліміз Doing Business рейтингісінде 35-ші орыннан бой көрсетті. Бұл Қазақстанда кәсіп ашып, іс жүргізуге қолайлы жағдай жасалып келеді деген сөз. Алайда барлығы ойдағыдай деуге әлі ерте. Дүниежүзілік банк пен Халықаралық қаржы корпорациясы рейтингісінде бірнеше көрсеткіш тым төмен. Бизнес саласында ақсап тұрған мәселелердің ішінде салық салу жүйесі де бар. Экономикалық сарапшымыз Жанар Жолтаева толығырақ айтып берсін. Жанар. Рас айтасың, мақсат, салық салу жүйесін үкімет қанша жетілдіргенімен қарапайым халыққа оның оңтайлы тұстары әлі сезілмей келеді. Мәселен, тұрғын үй заемын алып, несие төлеп жүрген азаматтарымыз табыс салығын төлеуден босатылады екен. Алайда бұл жайында жұрт бейхабар. Армағайын эфирде жеке капитал. 190 мемлекетті қамтыған Doing Business рейтингінде еліміз Ресей, Бельгия, Италия сынды мемлекеттерден озып, 41-ші орыннан 35-ші орынға бірақ көтерілді. Сондай Қазақстан соңғы 12 жылда 4-ші рет үздік реформатор ретінде атап өтілді. Дегенмен несие алудың жеңілдігі жағынан, электр желілеріне қосылуға келгенде, халықаралық сауда жөнінен көрсеткіштеріміз жақсы деуге келмейді. Салық салу жүйесі де ақсап тұр. Әлемнің әр қиырындағы 59 мемлекет бұл істі бізден қарағанда әлдеқайда тиімді тәсілмен шешіп алған. Бүкіл әлемдік банк рейтингінде кенжелеп тұрған салық салу жүйесінің кәсіпкерлер мен тұрғындарға жасар бірталай жеңілдіктері бар. Оларды тек біліп, өмірде қажетсін қолданып үйрену қажет. Мәселен, Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен тұрғын үй заемын алып, несие төлеп жүрген клиенттердің банк сыйақысын өтеуге бағытталған қаражаты табыс салығынан босатылады екен. Салық кодексінің 166-шы бабы 1-ші тармағының 5-ші тармақшасына сай Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен тұрғын үй жағдайын жақсарту мақсатымен қарыз алған клиенттеріміздің несие төлеу барысында банк сыйақысын өтеуге бағытталған ақшасы салық салынатын табысынан шегеріледі. Жалпы тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесінің өзге де артықшылықтарын банк кеңесшілерінен егжей-тегжейлі сұрап білуге болады. Олар салық жеңілдіктері, мемлекеттік бағдарламалар талаптары, ақша жинау әдебі туралы толыққанды ақпарат бере алады. Бүгінгі күні ел аумағы бойынша банктің 17 бөлімшесі, 15 қызмет көрсету орталықтары мен 3 қызмет көрсету орны жұмыс істейді. Сонымен қатар банктің агенттік желісінде 1000-нан астам кеңесші мен 150-ден астам кеңес беру орталықтары бар. Дәл осындай кеңесшілердің бірі Руслан Шейфер. 6 жылдан бері Астана қаласында қызмет көрсетіп жүрген ол, клиенттеріне талай рет жаңа үйдің кілтін табыстаған екен. Небәрі 21 жасында қаржы институтына жұмысқа тұрған ол, бүгінде жетекші кеңесшілер қатарында. Когда они эти квартиры получают, и когда ты видишь эти, наверное, слезы, счастья и благодарность. Адамдар армандаған пәтерлеріне қол жеткізіп, қуаныштан көз жастарын тия алмай жылап, алғысын жаудырып тұрғанда кеудем нұрланады. Банк жұмысын сөреттеп, үй алудың барлық тетіктерін түсіндіргеннен кейін, тұрғындарымыздың жүректерінде үміт оты маздай бастайды. Сол клиенттерді баспаналы болғанша жетелеп, көмектесу менің қызметім, өмірлік борышым десем де болады. Биылғы жылдың 10 айын қорытындылайтын болсақ, тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің депозит қоржыны 738 миллиард теңгеге толыққан. Бұл 217 мыңнан астам салым. Сондай-ақ банк жалпы сомасы 108 миллиард теңгеден асатын 18 мың несие таратқан. Самая дорогая валюта – это время. Деньги можно заработать, время уже назад не вернешь. Бүгінде ең қымбат валюта бұл уақыт. Ақшаны ертең бүрсігіні табуға болады, ал уақытты өткізіп алсаңыз ол қайта оралмайды. Сондықтан клиенттеріміздің барлығына ойланып жүріп, уақыт өткізіп алмаңыздар деп ескертемін. Жинаған ақшаларыңызды салымнан кез келген уақытта шешіп алып кетуге болады, ал жинақтау мерзімін қайтара алмайсыздар. Неғұрлым депозитті ертерек ашыңыздар, соғұрлым ертерек баспаналы боласыздар. Ал қаражат жинауға дағдылан алмай жүрген адамдарға өзге елдердің тәжірибесі үлгі болып қалар. Мысалы, Германия тұрғындары ешқашан теледидарды тәулік бойы қосып қоймайды екен. Сондай-ақ олар электроэнергиясын үнемдеу үшін үй шатырларына күн сәулесі батареяларын жиі қондыратын көрінеді. Финляндия тұрғындары тек энергия үнемдеу шамдарды ғана қолданса, француздар жылу температурасы қолдан қадағаланатын радиаторларды пайдаланады екен. Голландия халқы смартфон, фотоаппарат, планшет сияқты техникаларын тек сыртта ғана қуаттандыратын көрінеді. Ал гректер тұрмыстық техника таңдағанда энергия үнемділік көрсеткіштеріне баса назар аударады екен. Менде осымен тәмам. Мақсат.